Бүгін Париж Олимпиадасының чемпионы Елдос Сметов пен қола жүлденің иесі Ғұсман Қырғызбаев бастаған дзюдошылар құрамы елге оралды. Татамиде барын салып, тарихи жеңіске қол жеткізген спортшыларды таңмен таласа жүздеген адам қарсы алды. Ал әуежайдан түскен бетте ел намысын қорған жігіттердің біріне жаңа автокөлік сыйға тартылды. Мадақ сөздермен жеңімпаздардың фотосуреттерін ұстаған жұрт таңнан бастап әуежайдың алдына жиналды. Оның ішінде спортшылардың жақындары, дос-жарандары мен жанкүйерлері бар. Уайым мен қорқыныш сейілген жұрт енді спортшыларды қуанышпен қарсы алуға асықты. Ондай қуанышты сөзбен айтып жеткізу қиын болар енді. Мына еліміздің, жұртымыздың қуанышы болып жатыр. Елдің баласы, халықтың баласы деген. Алғаш барған кезден бастап өзінің арманы сол болатын, титтайынан блокнотқа жазатын. Мен әлемді бағындыратын чемпион болам деп алға қойған мақсаты сол. Татами төрінде атой салған дзюдошы Елдос Сметов пен қола медальдің иесі атанған Ғұсман Қырғызбаев бастаған спортшылар да көп кідірмей жұрт алдына шықты. Бірақ дзюдодан тұңғыш олимпиада чемпионын арнай жасақ қоршап аз ғана уақыттың ішінде әуежайдан алып кетті. Осылайша алтын медаль иесі халыққа деген ыстық ықыласын автокөлік ішінен жеткізді. Бүгінгі іс-шарада мені құрметтеп күтіп алып, маған уақыт бөліп келгендеріңізге үлкен алғысымды, рахметімді айтамын. Жеңісті күндеріміз көп болсын, көктуіміз көкте желбірей берсін. Олимпиадада ел намысын қорғап жатқан спортшыларымыз қоржынымызды алтынға толтыра берсін деген тілегім бар. Ал қола жүлдені қанжығаға байлаған Ғұсман Қырғызбаев әуежайдан араспай өзінің алғашқы сыйлығын иемденді. Жұрт ықыласынан кейін Алматы қаласының дзюдо федерациясы құны 40 миллион теңге тұратын жаңа автокөліктің кілтін табыстады. Сонымен бірге олимпиадаға орталық спорт клубының әскери қызметшісі ретінде аға лейтенант шенімен кеткен спортшыға және оның егіз сыңарына мерзімінен бұрын капитан атағы берілді. Орын алғанда енді қалай дейсің болады, орын алғанда сол жері білінген жоқ еді қатты. Енді Алматыға келіп аэропортқа қонған кезде күтіп алатқан кезде енді білініп жатыр, сезіліп жатыр қола медальдің іші. Қола медальдің өзі қазақ елі үшін сондай бір мақтаныш екеніне өте қуаныштымын. Айта кетейік, жүлделі орыннан көрінген спортшыларға мемлекет тарапынан да қомақты қаражат табысталатын болады. Мәселен, бірінші орын алған чемпиондарға 250 мың ақш доллары берілсе, екінші орынға 150 және үшінші орынға 75 мың ақш доллары қарастырылған. Бұдан бөлек 4-ші, 5-ші және 6-шы орыннан көрінгендерге 30 мың, 10 мың, 5 мың ақш доллары үлестірілетін болады. Ал Париж олимпиадасының күміс жүлдегері Нариман Құрбанов жарыстан кейін сүйіктісімен шаңырақ көтеретінін жеткізді. Қазіргі уақытта бокстан 80 келіге дейін салмақта сынға түскен Нұрбек Оралбай финалға шықса, әйелдер арасында 50 келі салмақта сынға түсіп жатқан Назым Қызайбай жартылай финалға жолдама алды. Бұдан бөлек жеңіл атлет Нора Джеруто да 3000 метрге кедергілер арқылы жүгіруден финалға өтті. Сонымен бірге енді балуандар да жарыс жолына шықты. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информбюро.